Достар! Мен бүгін бірінші рет IT курсына келе жатырмын. Сабыр, Естар, амандасыңдар. Сәлем, достар. Ол жерде біз не компьютер программа, қалай ойындар жасау. Біріншіден біз анимейкерден бір видеолар создавать етеміз. Папа, папа. Анашым үлкені. Ерсұлтан, жүр. Маған қызық болады деп ойлаймын. Яғни қазір алтыншы. Шапкаңды шешіп, шешіне бер, Ерсұлтан. Алдыңды аш. Екі адам шығады бірінші. Алты. Күт, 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 пошла. Так. Ал. Алтыны күтіп тұрмыз. Анашым қорқақ болып. Лифтқа бірінші рет мініп тұрсыңдар ма? Жо, мен уже көп. Шеш, шалбарың керек болады. Куртканың замогын шеш. Мен чувствую, уже что мы поэтому. И потом, я когда біз приехали, как будто бы сатыңа. Нешінші этаж? Алты. Алты. Алтыншы этаж. Екі. Ей. Ой, жүр. Тихо, тихо, шуламаймыз. Отыр. Міне қазір пробный балалар оқып. Қатты сөйле. Қазір пробный болып жатыр ана балаларды. Сосын А мен сен, кіремін. а сендерде сабақ, иә? Иә, бізде сабақ. Біз пробный өттік. Сен пробныйын қашан өттің? Пробныйды уже білмеймін. 2 апта бойы осы. 2 апта бұрын, иә? Иә, 2 апта. Ұнады ма саған бұл жер? Иә, ұнады. Не үйрендің сол кезде, не көрсетті саған? Маған программа Майнкрафттың ана не қозғалыстарын қалай. Анимейкер өттің, иә, сосын? Иә, и және анимейкер. А, анимейкер. Мхм. Закрываешь вкладки внутри браузера. Потому что я сейчас должен сидеть Өшірдім ба? на компьютерах, на которых сейчас сидели и делали школьные задания. Ерсұлтан, сен қайда келдің? Мен киберванг. Осы программалар ұнады. Не қайда? Сен соткаң қайда? Алып кел, бар. Қалып тастама өйтіп. Осы жерде Ерсұлтан оқиын деп жатыр. Менде что-то слабо. Болды, Сабыр, Естер. Сендер сосын оқисыңдар. Қосып қалай қосады, қосып бірінші осы. Ерсұлтан, біткен соң звондайсың, иә? Біз кеттік ал. Сабыр, Ерсұлтан қайда қалды? Аға қайда қалды? Компьютерда. Ол не үйренеді? IT, айтишник боламын дейді, иә? Эй, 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 эй. Ей, дұрыстап тұр. Естер. Осы қанша қосқан сразу ауыздан түсті. Эй, хорошо, тұрсың. Хей. Сен привет. Уа! Екі. Бір. Сендерді осы IT-ға Анашым, қараңыз. келгілерің Қыз, келе ма қыз, қараңыз. компьютерға? Қыз. Мә, Сабыр силач, ух ты! Қыз. Ух ты! Шығында. Сабыр. Ки шапкаларыңды ма. Естияр. Естияр енді. Естияр. Бері кел, шапкаңды ки. Шапкаңды киші, ұлым. Шапкаңды ки. Алдыңды жабыңдар, қайда? Сабыр. Сабыр. Естияр, алдыңды жап, ұлым. М? Алдыңды жап, алдыңды жап. Жүріңдер, машинаға барайық. Ерсұлтан енді бірде шығады. Жүгірме, Сабыр, құлайсың, құлайсың, Сабыр, құлайсың. Жүгірме деймін. Не, қайдан қалдың? Ой, осылай, міне, енді мына екеуін Қалада өте көп бандиттер бар ма? А? Қалада Қыдыртам. Қалада өте көп бандиттер бар ма? Неге? Бар ма, жоқ па? А, бандиттар? Иә, көп. Бандиттар жоқ. Жүр, Есер, жүр. Есер, құлап қалма. Не ойыншықтар мынау? О, мынау кім ғой? Пикачу. Пикачу, Капитан Америки, Саски. Мынау кім? Мынау кім? Соник, Соник. Аны сен қараңызшы. Я Мынау, мынау кім? Мынау кім? Мынау Капитан Америка, анышым. Мынау Бэтмен, мынау Бэтмен. Анышым, Иса, мынау есть Грут, я Грут дейтін. А, Міне, мынау Гара, Гара. Е, Зампира. Тұрашы. Пила ма? Иә, біз оны бұрында көргенбіз. Еще мен осыны білемін. Король лев. Король лев бар. Гужиша. Бағасы да бар екен, иә. Анашым, Иса, гужицаны жақсы көреді. Анашым, қараңыз. Крик, крик. Ма қалай атын кім еді? На, атын кім еді? Білмейтін. Джейсон Вирус. Voorhees дей ма? Джесси Мати. Біз осыны осы жерден көргенбіз міне. Еще Тоғыз. Короче, сен не үйрендің бұл жерден? Бұл жерде мен программирование. Ну, короче, Майнкрафтпен связанный. Бірінші адам жасадым, басын. Басын круглый жасадым. Бірінші оны төрт бұрыштай жасадым, а сосын кистьпен округлил. А сосын мен ана не жерді қалай қоюды үйрендім. Сол қалай қаттылау жасау. А то бізде бір сұрақ болған всегда: неге жердің астынан адам құлай береді, құлай береді? Короче, сен бүгін Майнкрафтты ойынын создавать еттің, иә? Ну иә, копиясын, бірақ та сындыра алмаймыз жүргенбіз. Тағы да келеміз енді келесі воскресенье. Иә. А бірақ үйде домашний задание жасаймыз, иә? Иә, компьютермен қалай улучшить тез. Так что подписчиктарына не айтасың? Маған подписаться етіңдер. Осы IT курстар маған өте қатты ұнады. Лайк басыңыздар, өздеріңіздер барыңыздар. Ал, достар, сау болыңыздар, сау болыңыздар.